Қарашаның қара суығында қақаған үйде бүрсеңдеген Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданындағы Володар ауылының тұрғындары газ беруші мекеме мен шенеуніктерді қонаққа шақырып отыр. Шенеуніктердің газ жүргіземіз деген уәдесін 5 жылдан бері күткен отбасы бұл несиеге темірпеш сатып алыпты. Бірақ 150 мың теңгенің пеші дұрыс жанбайды. Қызуы да жоқ. Үйін жылта алмаған ауылдықтардың кейбірі енді қаладан пәтер жалдап жан бағып жүр. Үйде бір-бір кісіден қалдық. Міне, отшағы отырғандар амалдап отыр семьясы менен. Қалғандарының көбінің семьясы қаңып кетті. Жаңыз өзім қалдым. Айына 100 мың шықты бір. Мен 303 қысқа 1 600 000 кере ақша төледім светке. Алдың күні дейтін, мына ауа райының құбылуына байланысты, не свет жоқ, не газымыз жоқ. Не отынымыз жоқ, бүрсіп бір бұрышта отырдық. Тірнектеп жинаған ақшасына екі қабатты үй салған Өтешевтер отбасыда қазір бір бөлмені паналап отыр. Өйткені әулеттің қара шаңырағы болады деп үміттенген үлкен үйді жылыту мүмкін емес. Амал таусылған тұрғын енді жауапты мекеме өкілдерін қонаққа шақырып отыр. Газдан зарықтырғандар бізбен бірге тоңса жанайқайымызды естиме деген үмітте. Салқында төсекті бір біріміздің қасымызға келіп осылай да жатамыз. Қазтранс аймақтың адамы келіп біздің үйге бір жұма келіп қонып көрсін. Твит жоқ болғанда қалай тұратынымызды келіп қарасын. Қатар-қатар мен жатамыз осы бір залда бір бөлмені жылытып. Мердігер компаниямыз оның құжаттарын тапсырып қазіргі таңда облыстық Қазтранс аймақ мекемесіне өкім шығаруға, распоряжение шығаруға жіберілген құжаттары. Енді сол жақтан өкімі шыққаннан кейін ғана Қазтранс аймақ біздің Интергаз Центральный Азияға ФРСК жасауға өтінім жібереді. Құжаттар 1-2 жұма алады ғой. Газ компаниясы өкілдерінің айтуынша, тұрғын үйлерге газ жүргізу үшін тапсырылған құжаттары дұрыс емес. Енді осы кемшілік түзелмейінше газ берілмейді. Ал мердігер мұны бірер күнде жөндеймін деп сендірді.